Бәріне сәлем, мен сіздерге бүгін жаңа оқу жауына дайын болып барып, бір жағынан жаздың соңғайын пайдалы өткізудің жолдарын айтамын. Бірінші, күн сайын жарты сағатқа ерте тұрып отыр, сол кезде жаңа оқу жауында сен ерте тұрудан қиналмайсың. Күн сайын жаңа әдеттер қосып отыр. Менің ойымша мұндай кеңестер қажет емес, сондықтан да мен сіздердің уақыттарыңды алмай, тек маңызды ақпараттарды, маңызды кеңестерді айту үшін тауға келдім. Step 1, wake up early, gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, think real hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wait. Мен деген өте көп жүрдім. Жарты сағаттай жоғарға көтерілдім. Қат шашап қалдым. Қазір ең керемет жерді тауып алғаннан кейін мен қатты қуанып отырмын. Енді видеоны жалғастырып қарай бер, себебі маңызды ақпараттар әлі алда. Алдымен жаңа оқу жауында не істейтініңді анықтап ал, яғни мақсаттар қой. Мен мынандай мақсаттар қойдым. Ең бірінші, мен алдыңғы жолғы қарқынды оқуымды қайталағым келеді. Мен басынан бастап дәл осы деңгейге жеттім. Енді сол қарқынмен келесі деңгейге жеткім келеді. Тағы да бір мақсатым өзімнің мамандығыммен блогерлікті байланыстырып, өз продуктымды жасау деген секілді. Және де соңғысы, әрине, барлық пәндерді 90-нан жоғары етіп жабу. Жарайды, 85-тен жоғары. Дәл осы жерде айта кететін нәрсе, қатты көп қиялдап кетпей, өзің жете алатын және де жеткін келетін нақты мақсаттар қой. Сен бірінші курс студенті болғалы жатсаң, алда не күтіп тұрғанын білмейсің. Ал мен осыдан бір жыл бұрын не күтіп тұрғанын білуге тырыстым. Іс-әрекет жасадым. Жаз уақытында менен бір жыл бұрын түскен грант иегерлерінің тізімін алдым. Ол ашық тізім, оны тез табуға болады, мен сілтемесін қалдырамын. Сол тізімнің ішінен аты жөндерін жазып, инстаграмдарын тауып алып, сұрап көрдім. Қалай болады, қандай тілдер үйрену керек, яғни язык программирование, одан кейін ағылшын туралы сұрадым. Кейбіреулері айтты, сен бісің ба қыбытуға түсуге деп, себебі ол жақта қиын деді. Бірақ мен сонда да әтсем дедім, енді мен қазір қыбытуда екінші курсты оқығалы жатырмын. Дәл осылай сен алдыңда не күтіп тұрғанын біле аласың. Менің ойымша, мұны сұраудан ұялудың қажеті жоқ. Мен қазір үшінші курстардан келесі жылы не болатынын сұрап алып, сөйтіп дайындалып жатырмын. Кез келген кітапты оқыған кезде оны бірден түсініп, ұялмаса айтып бере алмаймыз. Фильмді көрген кезде де оны өзімізше түсінеміз. Сол сияқты жазға уақытты пайдаланып, келесі жылы болатын сабақтардың бастап қысын оқып қойсаң, біріншіден оңай болады, қайталау арқылы сен ол білімді шыңдай түсесің. Және де қорытындыларда да қатты қиын болмаса анық. Ал енді ең қызықтысына көшейік, ол канцелярия, сумка, киімдер, дәптерлер. Мен айтқым келетіні барлығы барған соң белгілі болады. Барлығы сабақтың қай өтірілетіндігіне және де мұғалімге байланысты. Кейбіреулер А4-ке жазуды талап етеді, кейбіреулерге мүлде сенің қайда жазып жатқаның қызықтырмайды. Сондықтан да өзіңнің көңілің үшін 5-6 әдемі дәптер сатып ал. Және де канцеляриялардан өзің бір қандай алғың келеді, өзіңе ұнайтын ала бер. Бір айта кететін жайт, көп нәрсе алудың қажеті жоқ, себебі сен оның барлығын универге алып бара алмайсың. Мен де сондай сезім, бір артық зат алып барғым келмейді. Бұл шынайы зат, сондықтан да бұған шынайы қарай білейік. Бәріміз секілді, мен де блокноттарға қатты қызығамын. Алғым келеді, алғанмын да, бірақтан
көбісі қолданылмай жаттыр, сондықтан да мен айтқым келетіні, мен оларды күнделікті универге апара алмаймын, сондықтан да барлығын электронный версияға алмастырдым. Кітап, блокнот деген заттарды мүлде апармаймын, тек қажетті дәптерлерді ғана апарамын. Оның өзінде оларды апарғым келмей, ну енді ауыр. Сондықтан да барынша барлығын электронды түрге алмастырып таста. Телефон, ноутбук сенің қасыңда әрдайым болады. Менде iPhone және MacBook олардың байланысын қолдана отырып, мен календар мен ноутты қолданамын. Маған олар өте қарапайым, және де iPhone-ның өзінікі болғандықтан өте ыңғайлы. Мен күніне бірнеше рет браузерді ашып тексеріп отырғым келмейді, ол көп уақыт алады, сондықтан да барлық кестемді календарға аударып қоямын. Бір жолға сол кестені қойып тастаймын. Ол күн сайын жаңартылып, сол күнге кестемді телефонымның ең бірінші бетіне шығарып береді. Өте ыңғайлы. Ау, дедлайндар үшін мен ремайндерді қолданамын. Ол әрбір сағат сайын маған келіп, осыны жаса деп айтып тұрады. Мен соларға қарап, бірден есіме түсіріп, сол істі жасай қоямын. Ал қалған кез келген заттарды білмеймін. Кез келген затты сценарий болсын, қажет заттар болсын, білмеймін, барлығын ноутта жазамын. Ол мен үшін ең керемет нәрсе. Сол жақта кәдімгідей үлкен тізім бар, көп қолданатын приложением ноут. Ал сенде Android болса, еш уайымдаудың қажет жоқ. Сенде дәл осы функциялар бар, Google календар бар. Соны қолдана аласың. Мен барлығын қарапайым еткім келеді, себебі арнайы приложение жазып алып, оны қолданбай қоюымыз да мүмкін. Сондықтан да барлығы қарапайым болған дұрыс. Ал егер қаласаңдар, келесі видеода Apple-ға және Android-қа арналған керемет приложениелермен бөлісемін. Дәл осындай кеңестерді тағы да қай жерден естідің? Сондықтан да менің каналыма тіркеліп қой, қоңырау шалына басып қой, сол кезде менің видеоларымды, маңызды кеңестерімді бірінші болып еститін боласың. Бастысы осы кеңестерді өзің қолданып көр. Келесі видеода кездескенше, сендермен болған мен Ақнұр Кони Стади. Рахмет!